Сәлем достар, менің арнама қош келіпсіздер. Менің арнама тіркеліп, қолдап, лайк басып, комментарий жазуды ұмытпаңыздар. Бүгінгі жасайтын салатым өте жеңіл салат. Асқазанға жеңіл салат десем де болады. Ең алдымен біз редискамызды осылай жуып тазалап, жіңішкелетіп, турап аламыз. Осылай турап алған редискамызды ыдысымызға саламыз. Енді қиярымыздың да екі шетін алып тастап, ортасынан кесіп, жіп-жіңішке қылып турап аламыз. Жіңішке қылып турай беріңіздер. Осылай жіңішке қылып қиярымызды турап аламыз да ыдысымызға саламыз. Өте жеңіл салат және дәмді салат болады. Сіздер де жасап көрсеңіздер болады. Енді помидорымызды жуып тазалап, ортасындағы жұмсағын алып тастаймыз. Сосын помидордың етін ғана жіңішкелетіп турап аламыз. Осылай енді помидорымызды жіңішке қылып турап аламыз. Осылай турап аламыз да салатымызға қосамыз. Шамалы бір түйір чеснок қосамыз. Бір түйір чеснок қосыңыздар. Мен қоспасаңыздар да болады, бірақ негізі маған чеснок қосқан ұнайды. Сосын көк пиязымызды да осылай жіңішке қылып турап аламыз. Көк пияз, укроп, кинза қосамыз бұған. Енді көк пияздан кейін укропты, кинзаны турап, оларды да қосып жібереміз. Өте керемет салат шығады. Осы кезде көктем уақытында адам иммунитеті түседі ғой. Сол кезде жасап жесеңіздер болады. Осы дәл қазір жасап жейтін салаттың бірі десем де болады. Осылай кинзамызды майдалап, осылай турап аламыз. Енді укропымызды турап аламыз. Майда қылып тура беріңіздер. Осылай майдалап, укропты да қосып жібереміз. Достар, көктем уақытында осындай көк шөптерді, көк витаминдерді жей беріңіздер. Иммунитеттеріңіз көтеріледі. Өте адамға пайдалы.
Енді шамалы тұз саламыз, көп салмаңыздар. Кішкентай қасықтың ұшымен ғана салыңыздар. Сосын оливкіге майдан құямыз. Оливкіге майдан бір кішкене қасықтан 2 қасық құйсаңыздар болады. Осылай 2 қасық құйыңыздар, сосын араластырып жібереміз. Осылай араластырамыз. Осымен салатымыз дайын. Енді кішкене қасықпен соевый соус құйып жүреміз. Соевый соус құйып араластырамыз. Енді тарелкамызға салып жей болады. Салатымыз дайын. Сіздер де жасап көріңіздер. Достар, менің видеомды көріп, лайк басып, комментарий жазып, қолдап кетсеңіздер. Көргендеріңіз үшін рахмет.